Здравствуйте, можно вам записать? Сәлеметсіз бе? Әрине, болады. О, қандай тамаша, сіз қазақша біледі екенсіз ғой. Уф, әйтпесе мен орысша түсіндіре алмай қиналып кеттім. Иә, әрине, білемін қазақ тілі. Қашаннан бастап қазақ тілін меңгердіңіз? Жыл бұрын Теміртаудағы тілдерді дамыту орталығына үйрендім. Маған өте-өте ұнады. Менің достарымның көбісі қазақша сөйлейді. Қазақ тілі мемлекеттік тіл болып табылатын мемлекетте тұрып жатырмыз. Сондықтан өз елінің қазақ тілі білу маңызды. Менің балама сіз секілді қазақша сөйлей алатын тренер керек еді. Өзіңізді таныстырып жіберсеңіз. Иә, мен волейболдан жаттықтырушымын. Аты жөнім Жигадло Полина Андреевна. Полина Андреевна, мен сізге баламды беретін болдым. Келіңіз, күтеміз.